Здравствуйте, меня зовут Анулханова Камиля Жалдыбековна. Я студентка 4 курса Восточно-Казахстанского гуманитарного колледжа. Мне 19 лет. Я учусь по специальности учитель иностранного языка. В нашу жизнь активно внедряется идея Нурсултана Абишевича Назарбаева о триединстве языков. И именно поэтому я приняла решение снять данное видео именно в таком формате. Өмірне ауадай қажетті мамандықты таңдауға не әсер етуі мүмкін? Жанұяндағы адамдардың атқаратын қызметтері, өмірде алатын орны бар ерекше тұлғалармен кездесу, мемлекетіміздің политикалық немесе экономикалық ахуалы, әлде айналандағы құрбы достарының пікірлері ме? Менің ойымша, мамандық таңдауға жоғарыда айтылған нысандарының бәрі ықпал етуі мүмкін. Бірақ таңдау еркі саған байланысты екенін санадан шығармаған абзал. И правда, выбрать профессию нелегко. Что касается меня, я сделала свой выбор очень давно. Я хочу стать преподавателем английского языка. Мой выбор не был внезапным озарением. Все школьные годы английский язык был моим любимым предметом. Я осознаю важность знания иностранного языка. Он позволяет людям из разных стран общаться, читать иностранную литературу в оригинале, расширять кругозор и свободно путешествовать. Когда я стану учителем, я хотела бы поделиться своими знаниями с подрастающим поколением и привить им любовь к английскому языку. Of course, I understand that this is not easy and demands a lot of patience and effort. The teacher must know how to teach, how to make difficult things understandable, how to interest pupils in the subject. And of course, the teacher must know his subject perfectly. I think the perfect teacher is someone who can combine all of this. And also, all their hard work pays off with a smile on the faces of children and their gratitude.